Aldanmadım cazaylar cazı. Bunun parası veriyorum koy. Şimdi akın akın kaydasının orada birbirine kuralıp geliyordur. En son kurayımız dedim. Ben dedim ne ki aldığımız akın mal. Söz bir iki şu adamın malı. Şimdi bunu kubilsemiz dedim. Tesli geçmesimiz. Kozda atatın da orada bravo. Kıstav değildi. Sartagum. Ceylan dedi, şu konur sana tav. Hazır, o 10 koy, 100 koydu, kaçmayla getirsin. Oy, bunun kadar isteyemezsin koy, bunun kadar. 3'ten 4'ten sihiri var, 5'ten 10'dan koyu var. En sonlar birleşken kuş yaksı koy. Benim atı yönüm Osmanlı Dizbasar. Yeni buna sırtka varayık deyip yatırımız. Bizde Kazak'ta makıl var. Jalgız yürüp yol tapkanca köpken yürüp adas deyip. Sonduktan buna bakıt benen ekemiz. Çabandardın oturatın yeri koy biyor. Jazda jaylau, kısta kısta. Buna jazda oturatın. Kozda atatın vaxta öşürdü oturatın. Buna su. Yeni buna karalmağandan giyin buna da iyi. Kalge gelip dur koy. Karalsa buna yer, jaksız yer. Bunlar 10 yıl burun osu yerde men mal bakamda. Mına bir jasında. Mına su mına burunlar budan da jaktagatın. Kadir endi ana közün açıp kazaласа kaytadan burunğu kalpına keledi go. Вот мынерде көктемде отырады. И күзде жазда отырмайды вообще. Тауға кетеді. Чоп құрап кетеді ғой. Çöpün nesi gidiyordu, bunu koydum da öyle kurak etti. Akkuz'da pisiydi o, buna piskenli giyin. Koy kat tongaladı o malı. Değil, bir boy malı olsa da. Günümde bir keletken, aman bulağalarım. Ağabeyde çayında aytatın nersi, bu, mesela biz özümüzden mal bağı türkünün giyin, biz bilimimiz, zan jağına өтө төмөн деп айта албайбыз, но кишене бизге заң керек. Себеби биздин малда жерибизди, өзүбүздүн багып жүргөн малыбыздын барлыгы заңдуу болуу үчүн бир заңды адам негизде болсо дейбиз да. Себеби ал кишиден консультация алып, жумуш чарбасына барсак да, өзүбүздүн иштеп жүргөн жумушумузду далилдөө үчүн деген сондай бир адам кажет сыякты деп ойлойм өзүм. Ал мен мисалы эртең мен кадр айтып отурмун, 100 кой өсүрүп жатырмын деп. Ал эртең мен 100 коюмду суугаратын жер таппасам мен каякка барам? Не кылам мен ал малды? Жайлым бар, ал суу жок. Мен водовоз менен суугаратын ондай жагдай жок. Аялы ал үчүн мындап мал багып, сондон бир водовоз менен суу суугарам керек малды. Вот негизги маселе мында суу. Жер жетет. Бирок сол сууду әлгі қалай десем екен, бір адамға бекітіп бермеу керек суды. Енді ол соның бәрі дұрыс болатын болып жататын болса, бізге жерімізді қалай десем екен, қайтадан дұрыстап, жерге былай орналасыңдар деп дұрыстап орналастырса бізге, ол халыққа көмек болар еді. Әйтпесе біраз жерлер бар, оған бара алмай отыр көп. Неге? Жер менікі емес дейді, жер біреудікі дейді. Сонымен ауылдың төңірегінен мал шыға алмайды. Ауылдың төңірегінен малын жаяды. Ана жаққа шығайын десе біреу айтады, менің жерім дейді. Ол адамның өзінің ол жаққа не мал жаймайды, қора әйтеуір босқа жатқан дала. Қазақстан жері кең міне, өздеріңізді көріп жатырсыздар. Құдайым, айналайын деп қарқым басып өтіп өтесін. О, мен алдағы уақыттар. Ей Құдай, айналайын, қарқым аман болсын. Жұртым аман болсын, айналып кетсей, балаларым аман болсын, ойнап кетсін. Алла уа. Ауылда ұстаған зияны сонда не болды? Ол кір ма, не ол? Ауылда ұстаған өнен көйін қысқа барады бағысы қырылады. Өйткені? Шөп жоқ қой. Оған қаяқтан шөп табасын. Бұл жерде табындық шөп болмайды.
O da alışta buladı. O burnuda traktörmen 10 saat alır için akşa gerek. O da akşamda yaktım tabii. Kecede çelçibet geldi. Ben aittim. Buna 20-30'dan koy varlar birleşip satka çıkar, caysın. Al. Olsun da köpçülük bilen dijin ötküzüp kadın mı değil. He. Sonun gün Ayaz'a atar, koy, atar, sihirleri var, varlar var. Sonların beni çıkarttıkız. Hep geçe akılını da ettim ben onu. Özünce. Ha, onu çelçip etmenin oradayım. Малдын кеде өнүмү. Бул мал деген өнүмдөн кийин аны жөнө кыркылат. Жөнө кыркылганын кийин аны мисалы 3 семья биригип өткүсүп, бул пайдалы. Себеби алыска мисалы чакыртсак, алар бир 500 кг чөп үчүн жүн үчүн келмейт. Ошол себептен өлгө мисалы бир 3 тонна ма, 4 тонна, 5 тонна жагдайда болсо мисалы, оган алышы да жакшы келет. Онун баасы да жакшы болот. Себеби массовый нерсе көп болот. Ал жаңа бағанадан бері айтылып жатыр мына сүт, тағам, осы май, құрт деген. Енді солардың бәріне жалпы өзім ойлаймын, осы ауылда сондай бір әйел болса, ауыз біршілік болса, біреу емес, бірнеше адамдар болса, сондай ауыз біршіліктері бір болып, жаңағыдай майды көбейтіп, сүтті көбейтіп, құртты көбейтіп, сондай өздері бір коммерция жасаса деп. Әркім өзінің несі бар ғой. Сондай неге тіршілікке бір ынтасы болған адам сондай не ашатын шығар деп ойлаймыз. Ты могла бы сама это организовать? Можно бы попробовать, но кто не рискует, тот фонтанское не пьет, да? Ты чем-нибудь помог в своих комментариях? Шағалар